Уралда әрі мөлшерді ұрлық жасаған күдіктілер ұсталды. Оқиға жеке үйлердің бірінде болған. Ұрылар терезе арқылы кіріп бағалы бұйымдарды 3 миллионға жуық ақша мен сейфтегі мылтықты қолды еткен. Бұл уақытта үйелері қонақта болыпты. Күдіктілерді ізін суытпай полиция департаменті басқармасының қызметкерлері қолға түсірді. Қазір олар уақытша ұстау изоляторына қамалған. Қылмысы дәлелденсе 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады.